Қазақстанның ірі қаржы институты саналатын Халық банктің директорлар алқасы жарты жылдықты қорытындылады. Жиында Халық банк Грузияның да қызметі сөз болды. Алтайдың нәтижесі бойынша оның активтері 300 миллион доллардан асқан, ал жеке капиталы 63 миллион долларды құрайды. Таза табыс былтырғы жылдың осы кезеңімен салыстырғанда 5%-ға жоғары. Это туристический поток. Біз Қазақстан мен Грузия арасындағы байланыс аясы кеңейіп жатқанын көріп отырмыз. Ол туристік ағынға да, сауда ағынына да қатысты. Қазір көлік жолдары мен логистиканы дамыту, ірі хабтар құру жөнінде ауқымды жобалар талқылану үстінде. Осы бағыттар клиенттеріміз тарапынан сұранысқа ие. Қазақстан Халық банкі инвестиция салып, вагондар мен ірі жүк көліктерін сатып алуға мүмкіндік жасап жатыр. Қазақстандық банк басшылығы Грузияда жүзеге асырылып жатқан реформалар мен заңнамаларға басқару жүйесіндегі ілгерілеуге жоғары баға беріп отыр. Елдегі бәсекелестікке қарамастан Халық банк Грузия бүгінде жоғары рейтингке ие. Бәрі негізгі компанияның тәжірибесімен елеулі қаржылық қолдаудың арқасы. Тамыз айында Халық банк Грузия одан әрі дамуға 11 миллион доллар инвестиция алды. Халық групп мүшесі болу бір жағынан өте зор жауапкершілік, екіншіден үлкен мүмкіндік ашады. Жалпы Грузия экономикасы айтарлықтай үлкен болмаса да, ел нарығы соның ішінде банк нарығы жақсы дамыған деуге болады. Бәсекелестік өте жоғары. Халық банк Грузия түрлі бағытта дамып келеді. Корпоративті клиенттер мен жеке тұлғаларға сондай-ақ шағын және орта бизнеске қызмет көрсетеді. Ендігі мақсат цифрлық қосымшаны дамыту. Ғани Мұқашұлы, Юлия Тужилкина, хабар 24, Грузия.